68 жылы Автоваттың атынан оқыдым. Автоваттың атынан 6 ай оқып, сол Автоватта 68 жылдың мартында жұмыс істедім. 69 жылға дейін. 69 жылдың майына дейін жұмыс істеп, майда әскерге кеттім, Семей полигонына. 69-дың майында. Сонан 71 жылы қайтып келіп, бір жыл әкеме көмектесіп, патрульдерді әкем өзі мал соятын, соның патрульдердің машинесін айдап, сол әкеме көмектестім бір жыл, 71-72-ге дейін. Сонан 72-дің аяғында қайтадан Автоватқа кіріп, сол кешегі 2001-ге дейін Автоватта жүргізуші болып жұмыс істедім. Зим автокөлігін айдадым, КамАЗ айдадым. Шаруашылықтың бәріне қандай шаруашылық болса, соның бәріне қатыстым. Мал шаруашылығы болсын, егін болсын, басқа да тірлік болсын, бәріне де атсалысып қатыстым бәріне де. Сол 2001-ге дейін Автоватта жұмыс істеп, Автоваттан 2001-де көлігімді шекеге алып, Haberiniz seniz tekneye geldi. Kele berdim. Сол балдардың ішінде мәкен мектепте оқып жүргенде өзі ерекшеленетін. Көпшіл болатын, қауымшыл болатын, қолынан келсе біреуге жәрдемдесе, досқа алтына сертіне беріп, үлкен азамат болып өсті. Сол республиканың барлығын аралап шықты. Ол Сібірге дейін, Прибалтика мемлекеттері, Өзбекстан, Қырғызстан, Ресейдің барлық облыстарын аралап, қызмет бабымен сол халыққа қызмет етті. Халыққа қатардағы қызмет еткен жоқ, халыққа қалтқысыз қызмет етті. Баяғыдай шашымнан бір иіскеп гүл жәке жүр жәке. Келмедің ғой, келем деп кетіп едің. Әке сені еске алып өкінемін. Айтсам деген өзіне сырым қанша, көзіме бір көрінші
Түсіме бүгін таға кіршәкен, кетпеші жанымда сәл жүршәкен. Басымнан сипап менің баяғадай, шашымнан бір иіскеп күлшәкен, күлшәкен, жүршәкен. Хабарын естен іздеп неге келдім? Келе бердім, келеді келе бердім. Тілек айтты сен үшін апаларым, болмадың ау тойында немереңнің. Түсіме бүгін таға кіршәкен, кетпеші жанымда сәл жүршәкен. Басымнан сипап менің баяғадай, шашымнан бір иіскеп күлшәкен, күлшәкен, жүршәкен. Түсіме бүгін таға кіршәкен, кетпеші жанымда сәл жүршәкен. Басымнан сипап менің баяғадай, шашымнан бір иіскеп күлшәкен, күлшәкен. Келмедің ғой, келем деп кетіп едің. Әке сені еске алып өкінемін. Айтсам деген өзіне сырым қанша, көзіме бір